Иңізге игілік балы телеқараушылар. Эфирді Қарашай Шеркеш телерадиокомпанияның ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Қарашай Шеркеш Республикасын Россия Федерацияның правительствадың тамадасының орынбасары Александр Новак йоқлады. Аштархан областінде балапанлар деп аталған лагерь өз құлығын бітірді. Яңы Уренгойдың ноғай яшаушылары қаладың күнінде берсінді қатынастылар. Қарашай Шеркеш Республикадың правительства үйінде Россия Федерациясының правительствадың тамадасының орынбасары Александр Новактың башылауман ейлі созды. Иылыстың барысында бірінші шеретте регионның газификация сақында сөз бардырылды. Амаламада республиканың башысы Рашид Семрезов, Россия Федерациясының экономикалық өрлену министрінің орынбасары Сергей Назаров, Газпромның правлениесінің ағзасы Владимир Марков, емправительствоның ағзалар ортақшылық еттілер. 2008 жылдан бері республиканың Газпромман ямағатшылығы біргелес құлықларды бардырадылар. Бүгінге республикада екі икон амалама болды. Карачаев қаласынан Сибирдаға дейін газопровод тартылған, ем Узжигутада 6 километр ұзынлығы болған газопровод құрылған. Сонымен біргесіне газ әлде болмаған яшарлық йұртларға елулық кеткерудің үстінен құлықлар бардырладылар. На этом не надо останавливаться. У нас есть конкретная задача до конца 2022 года. Етілінмен затларда тоқталып еш болмайық. Бізім алдымыздағы бірінші есап 2022 елға дейін газ болмаған үйлерге газ тартыру болады. О затлар догазификация программасының қалыбында бұлдырлақлар. Шешілуін сақлайтаған сұраулар алды да астылар, деді өзінің сөзінде Александр Новак. Сонымен біргесіне Қарашай Шеркеш Республикасының башысы Рашид Семрезов Александр Новакты йұртымызға қаратылған ес беру үшін мүсіреуін білдірді. Для меня очень важно, чтобы вы посетили. Бізім курортларымызды йолығып, көзлегендеріңіз үшін мүсіреулеміз. Сөйлегі заманда туризм тармағы социал-экономикалық өрленуде икон манелі орынды тұтады. Сонымен біргесіне «Газпром балаларға» деген проектің бардырылуында белгілемей болмаймыз. Бұл компаниядың демеуімен республикада спорт өрленіп барады, деді Рашид Семрезов. Бүгінгі күнге регионымызда газбен әжетсілендіру деген программасы етімісілі яшауға ендіріледі. 2001-2025 жылларға қаратылған программа арқалы 184 километр ұзынлығы болған 13 газопровод тартылған. Сөйлегі заманға йұртымызда газ кіргістуге шеретте тұратаған 5000 әрзелер бар. Көплеген яшарлық йұртларға газ кіргістілген үшін 3 шеретін сақлайтағанарда аз толар. Оның үстінен белсінлі істер бардырладылар. Алимат Матакаев, Альбина Ламкова, Али Бостанов. Соңғы хабарлар. Тектің өнерді йұртымызда бізім республикамыздың күні белгіленді. Сол күнмен байланысты бізім ярасықлы регионымыздың яшарлық йұртларының өрленуіне үлістерін кергескен ердеслеріміз ақында хабарлауларды береміз. Олардың бірісі Икон Халық ауылынан ауыл хозяйства ем құрылыс тармақларының ветераны Азамат Карасов. Мен туғамын 48 жылда. Қауғадан соң туғамын. Мен өзімді есім жиылып, адам болып специалист болып құлық етіп басылағаным 1975 жылда бізім совхоздың конторасы МТС деп бар еді Шабаз ауылының басында. Сонда тұратан еді бізім конторамыз. Сол заманларда директор болып совхоздың Найманов Николай Юсупович қылуды таныды. Николай Субыш келген заманда мына ауылда бек икон порядок етті. Бек икон культура, мына сельское хозяйственное производство, бек икон порядок етті. Бригадаларды, үйлер салдырды ол. Помещение, навеслер, затлар, площадкалар, мына техникаға, затқа. Онан соң құлық етіп басылады Исмаил Халилович Наймановты директор совхоз етті. О да біргесек зат етті, о да опытный ару, сильный агроном еді вообще. Даже мен как-то Ставрополь-ға барған заманда, Ставропольский крайман біргемізде дом политпросвещения алдында вывеска тұрады. Крайман
второе отделение совхоза Иканхалский высокой культуры земледелия деп Ставропольский край, да, мына Исмаил Халиловичтин отделение управляющий де сонда тұратан еді. Ставропольский край, да, мен өзім удивляться на марая. Мурат Кумратов, Мурат келді, директор болып. Вот сол жыл 1978 жылда Мурат совхозды уже аннан мында көшірді ауылға. Мынау қиын адамдар екі арада жүреділер, сол мында көшіріп, энергия бір навес салдық біз техникаға, затқа. И кішкей вагончиклерде затта тұрып, ошым сөйтіп совхозды мында көшірділер, Мурат көшірді, Кумратов. Ондан соң келді директор болып, Мурат тауырды. Директор болып Булатуков Борис Ажатаевич келді. Вот ол адам бек көп мында ауылға көп затлар еткен Борис Ажатаевич. Мына ауылын ортасында икон неді, административный здание еді Борис Ажатаевичтің есіме салынған. Ена ерде памятник былайда салынған Борис Ажатаевичтің идеясы соның есімен. Ну, ендігісі тілерім ясыларға егітті осынар, ақылы осынар, грамотный болмайырек. Сөйлі болса, рекламадың вақыты. Санкции, санкции. От импорта отрезали. Еще и от свифта отключат. Внимание, обещанный конкурс. Все импортное понятно. Старое, десанкционное. А гражданская платформа не хочет поучаствовать? Сам делал. Свое-то надежнее. Делай наше. Бей в цель. Мы хотим своим законом остановить. Запретить всю коллекторскую службу. Мы это будем добиваться. Минимальная зарплата 20 тысяч должна быть. Но нельзя платить 10, 11, 12. Ну что это? Не сделали? Так и живем. Очнись, Россия! Голосуй за ЛДПР или терпи дальше. Наш номер в избирательном бюллетене – 3. Голосуйте за ЛДПР. Мэр, которого назначили сверху, служит своему начальнику. Мэр, которого выбрали люди, служит своему городу. Согласны? Партия «Новые люди» за выборность мэров во всех городах региона. Голосуйте 19 сентября. Что мы мутим на своем худе? Мы новые люди, в кроссах и худи. Новые. Что мы мутим на своем худе? Мы новые люди, в кроссах и худи. 30 лет. Одни и те же партии обещают нам сладкую жизнь, но в итоге действуют по указке и принимают антинародные законы. Пришло время разорвать этот круг. Теперь нашей трибуной станет Государственная Дума. Наш голос будет звучать громко. На месте графы против всех номер 14. Партия пенсионеров. Против всех значит за партию пенсионеров. За детей, за внуков, за себя и страну. За последние годы в вашей жизни не произошли изменения. Низкие зарплаты, пособия, постоянный рост цен на тарифы ЖКХ, продукты, газ и бензин. Хватит это терпеть. 19 сентября мы можем изменить вашу жизнь к лучшему. Придите на избирательные участки, поддержите меня, кандидата на должность депутата Государственной Думы Олег Жидяев. Вместе мы сможем сделать жизнь лучше. Около 10 лет я работаю в сфере охраны окружающей среды. На вопрос, почему я выбрал именно эту стезю, всегда отвечаю. Потому что люблю свою родину, глубоко привязан к родной земле. Мне посчастливилось родиться в прекрасном живописном месте. И считаю своей миссией сохранить первозданность этой природы во благо наших жителей. Убежден, без этого невозможно процветание нашего государства. Голосуй за Джошарбека Узденова. Уважаемые избиратели, от имени ЦИК России приветствуем вас на выборах депутатов Государственной Думы. Обращаем ваше внимание, что голосование пройдет 17, 18, 19 сентября.
Время голосования с 8 до 20 часов. Защитные маски и перчатки вам выдадут при входе на участок. Желаем вам приятного голосования. Выбираем вместе. Пишите с 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Али Врувер». Информация на сайте циркус-кисловодск.ру. Касса 2-96-58. Мировые стандарты лечения глаз теперь в Пятигорске. Глазная клиника «Факт». Лазерная коррекция зрения на передовом оборудовании. Инновационные методы лечения катаракты. Детская хирургия с 0 плюс лет. Глазная клиника «Факт». Московская, 105. Телефон 8 800 790 89. 8 800 790 89. Скоро в школу классные столы по классным ценам. Весь сентябрь от Мебели Белорусской. Ждем вас. Радость бывает разной. Но повод для нее один. Скидки до 80% в 585 «Золотой». 585 «Золотой». Дарите эмоции. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию во Всероссийском фестивале телевизионных фильмов теле- и радиопрограмм «Человек и вера», который пройдет с 13 по 15 октября в Калуге. Целью фестиваля является привлечение внимания к духовно-нравственной и патриотической тематике. Фестиваль проходит под патронатом ВГТРК. Прием работ проводится до 20 сентября. Все подробности на сайте gtrk-kaluga.ru. Утро в Карачаево, Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево, Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быел в Карачай шахардан теберли едере газбургалана тартып пожар мурат барды. Черкесск хабе звуку мидеш зубитам за газахожинага ухуаха шегочинуш. Нола районда яңы социалық манелігі болған меканабын құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазатра көріц айбзи хара қазлы. Еге ам вөкөрі аша ахицурала анхаракуа аушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Яңы Уренгойдың ноға яшаушылары қаладың күнінде белсінді қатнастылар. Қараңыз, бізім алдыда сюжетті, белкі өзіңіздің еуқларыңызды көрерсіз. Яңы Уренгой қаласында ноғай ел мүлет мәдәнет автономиясы ең күшілердің бірісі деп саналады.
Ол да болсына тұл, регионның автономиясының башысы Хайрбек Алакаев, имкөплігі ноға яшаушылар әрбір қаладың амаламасында өздерін тек игі яқтан көрсетеділер. Бұл ғаз қолықшылардың бас қаласы Яңы Уренгой өзінің 46 елдігін кең белгіледі. Ноғай азбары ян яқтан келген қонақларды ерларман, ойынларман, ноғай асларман қош көріп алдылар. Дослық деп аталған паркта саулай шет керуде яшайтан халқылардың мілет азбарлары яйылған әділер. Фестивальдің басында Яңы Уренгой қаладың башысы Андрей Воронов ерлі ноғай ел мілет мәдениет автономиясына халқылар ем дінлер арасында дослықты ем аңламлықты беркіткенлері үшін диплом сауғалады. Ярасықлы безекленген ноғай термия қонақлары елділар. Ноғайлардың қозы бөркі оларды бөтенді зауқландырды. Дослық деп аталған мектептің оқытушылары Зиярат Куватова, Имзайра Абдулаева ноғай тігіс бойынша дерс көрсеттілер. Бізім белгілі хореографлар Махмуд Унежев, Аслан Унежев, ем Рустам Байтишев, Узын, Қадау, Төгірік, ем Көшімікей ойынлары қайтып бейлеті анын көрсеттілер. Ағалы Ембегәлі Койлакаевлер ноғай мүлет бала ойынларын озғардылар. Балалар икон зауқында қарбызлар, ақсақ тауқ ойынларды, табан тіресті, им арқан тартысуда қатынастылар. Қаладың башысы Андрей Воронов бізім азбарда ұзақ болды. Балалар ман картке түсті, халқтың әлі көңілі ақында хабарласты. Айлышка, улыбку. Байрам түнге дейін барды, ол икон фейерверкпен бажалды. Фарида Сидахметова, соң хабарлар. Аштархан областының Растапуловка ауылында тамыз айында Балашах Мирзова ұйғылаған балапанлар деп аталған тыншайу лагері әрекетледі. Мұнда ноғай балалардың тыншайуларын пайдалы ем қызықлы етер үшін ян яқтан ноғай волонтерлар келіп, оларды ойнатып, түрлі әдетлерге үйретіп, бізім халқын терен тарихымен қызықсындырып, бегекон ем мәнелі құлықты еттілер. Көпилар бойынша Аштархан областында яшайтан ноғайлар өздерін татарлар деп санағанлар, ем ноғай халқтың тарихы ақында аз білгенлер. Өткен 30 елдің ішінде Аштархан ноғайлардың мүлет аңламлықлары көпке өскен ем біз бұзатқа бек қуанамыз. Ем сосындай амаламалар ейі боларлар деп сенеміз. Бұ мәнелі істе Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы артисті Майя Рамазанова да қатынасты. Ерма бес ел Майя Султанбековна қанулы ауында физкультура бойынша дерсілер ерескен. Ем сонман біргесіне ноғай бала ойынлары ем спорт сынасылары бойынша айрым проект түзген. Сол проекті ол Аштархан облысының кішкей ноғай яшаушыларына көрсеткен. Бұ сақында бізге Майя Рамазанова өзі хабарлады. Озған тамыз айында Аштарханға барып келдім. Бізім белгілі ноғай қызымыз Бейла Шахмирзова Растапуловка ауылда балапанлар деген балаларға тыншаймаға язда лагерь ашқан еді. Онда мен де қатынастым, мастер-класс көргістіп, балаларды ноғай бала ойынларға үйретіп, сүйтіп келдім. Бек сүйініп, зауқланып алдылар. Балалар десең де ойнадылар. Орға ярады қарбызлар деген ойын, бала ойын, кісенді атлар, ақсақ тауық, қол күрес. Қайдан білейм, не өгіз мойын, тағы бір-екі бала ойынларын сүйтіп-сүйініп, зауқланып ойнадылар. Тағы да сондағы оқытушылар тіледілер, не үзін ойынға үйретіңіз та, қобан ноғайларын, күмін ноғайларын ойынын көрсеттіңіз та балаларға деп. Ода мастер-класс көргістім, еркек балаларда, қызларда кәрледілер, бек ярады оларға түсіндірдім.
ноғайлар тек Астраханда туы, Қованда да бар, Дагестанда да бар, Күміде де бар деп, біраз историядан да, ше тарихтан да айттым балаларға, ше түсіндіріп. Бір 100 бала бар еді лагерді, Бек Ару Иғызат, проект Бек Ару, сау осын бойла, о проект балапанларды дүняға ендірген, онаға икон разылығымды беремін, ем разылығымды айтамын, мектептің администрациясына, директорына, оқытушыларына, саулай волонтерларға яньяқтан келіп, балапанларды сүтіп көтерген, ем икон разылығымды беремін, Национальный культурный центр Эдігедін патриотларына Астарханның сүйтіп на проекті балапанларды бейіл өзлерінде алып атқарғанлар. Сау осын. Сонымен мен сізмен аманласамын, алдыда күн әлі ақында білдіріп. Кайының 13-де Қарашай Черкес Республикада күн аралас бұлытлы, Черкес қаласында кеше ауа 14-15 градус, күндіз 21. Ноғай районда күн аралас бұлытлы, кеше 14-15, күндіз ауа 22-23 градус.